Қайырлы күн біздің каналымыздың көрермендері. Біз бүгін сіздерге өте қарапайым, өзіңіз үйде жасауға болатын, көп уақытыңызды алмайтын техникалар көрсетеміз. Соның ішінде құлақтың шулауына қатысты. Көптеген адамдарда осы проблема болып тұрады. Бізге хабарласып жатады осы құлақтың шулауына қатысты. Үйлеріңізде отырып өздеріңізге жасай алатын өте қарапайым техникаларды бүгін көрсетеміз. Яғни остеопатиялық техникалар. Бұл техникаларды өте жай жасаған дұрыс. Бірден жасағаннан сіздерде шықпауы мүмкін, бірден әсер етпеуі мүмкін, дұрыс жасай алмауыңыз мүмкін. Бірақ уақыт өте келе үйреніп, қайта жасау арқылы бұл техниканы үйреніп алсаңыздар болады. Ең бірінші қарапайым өзіміздің қолымыздағы кішкентай саусағымыз, шынашағымызды алып, шуылдап тұрған, шыңылдап тұрған құлағымыз, қай құлағымыз шыңылдап тұр, сол құлағымызға апарып, құлағымыз ішіне салып, қатты итеру қажет емес. Қатты құлақтың ішіне кіргізіп, итеру қажет емес. Өзімізге комфорт жағдайда құлағымыздың ішіне саламыз да, және де бұрай бастаймыз, айналдырамыз қолымызды. Сол кезде белгілі бір жерге дейін айналдырғаннан кейін өзімізге сезіледі, напряжение дейді ғой, қолымызға сезіледі. Сол кезде тоқтаймыз, және де ұстап тұрамыз осылай. Енді әр адамдарда ұстап тұру мерзімі әртүрлі. Біреулер 30 секундтан кейін, 1 минуттан кейін қолымыздың, құлағымыздың жұмсағанын сезіледі қолымызға. Сол кезде қолымызды қайтадан аламыз. Яғни құлағымызға салып, бұрап, сағаттың тілімен бірдей бағытта бұрағаннан кейін осылай ұстап тұрамыз. Өзімізге комфорт жағдайда осылай ұстап тұрғаннан кейін 15-30 секундтан кейін, 1 минуттан кейін кейбіреулерге өзі құлағымыздың босағанын білеміз. Бұл кезде қайтадан ала қоямыз. Бұл қарапайым техника, бір жасағаннан жасай алмауымыз мүмкін, бірақ уақыт өте келе қайталап оны үйреніп аламыз. Екінші техника. Екі саусағымызды алып, бұл кезде екі құлағымызға жаңағыдай саламыз. Сұқ саусақ болсын, қай саусақ сізге ыңғайлы, одан ешқандай айырмашылық жоқ. Саусағымызды салып, құлағымыздың ішіне ұстап тұрамыз. Басында салған кезде құлақтың ішіне саусақ былай қозғалып жатқан сияқты бізге әсер береді. Ұстап тұра береміз. Сол кезде біраз ұстағаннан кейін саусақ екеуі теңесіп, бір жаңағы сызықтың бойында тұрғандай саусағымыз сезіледі. Мысалға, осылай сияқты ғой. Бір линияның бойында, бір түзу сызықтың бойында осылай келгенге дейін ұстаймыз құлағымызға салып. Осылай жаңағыдай ұстағаннан кейін тағы да бір 30 секунд, 1 минут ұстағаннан кейін қолымыз кейін қарай босап, кейін қарай тебілген сияқты болады. Сол кезде құлақтан қолымызды алып тастаймыз. Яғни жасалуы. Құлаққа саламыз, қатты итеріп ескере беретін жағдай. Құлақтың ішіне қатты итеріп, ауыртып керек емес, өзімізге комфорт жағдайды ұстанамыз әрқашан. Құлағымызға саламыз. Ұстаймыз. Бірінші ұстаған кезде қисық тұрған сияқты болады. Қолымыз бір-біріне саусақтары келмей тұрған сияқты болады. Ұстап тұра береміз. Бір кезде өзімізге сезіледі, саусақтарымыз теңесіп, бір-бірде тиген сияқты болады ұзыннан. Соған дейін ұстаймыз. Міне келді саусақтар бір-біріне, түзеу тұр екеуі бір-біріне, жалғанып тұрған сияқты болады. Содан кейін біраз ұстаймыз, 30 секунд. Бір кезде саусақтарымыз босап, яғни бір-біріне ұстағаны кейін қарай тебеді. Сондай сезім болады. Сол кезде қолымызды қайтадан аламыз. Үйіңізде күніне 2-3 рет жасауға болады бұл техникаларды. Бұл техникалардың пайдасы өте көп. Бұл остеопатиялық техникалардың. Жаңа айтқанымыздай,
Бірден сізде шықпай жатса, жасай алмай жатсаңыз, сабыр қылыңыз, қайтадан қайталаңыз. Уақыт өте келе бұл техниканы үйреніп аласыз. Алла тағала дерттеріңізге шипа берсін. Жақсы күндерде жолыққанша.